таргетологтың мәнісін апай тілде айтайын. Таргетолог деген Instagram, Facebook'тың официальный рекламасын жаратушы адам. Рекламаны көрсетуді біздер сайлап аламыз мақсатлы адамдарға. Крупный бизнесмендер түсінеді, ақшасын береді бұған. Ал малый бизнестер, кіші бизнестер көп тексере береді. Сен аны түсіргісі келеді. Менің giveaway ақында пікірім, giveaway жинастырың деймін. Мен giveaway'ді жаман көремін. Giveaway'дан тек қана организатор пайда табады. Спонсорлардың аккаунты өледі. Ақшасы жоқ болғаннан кейін сол конкурсқа қатынасатын адамдар. Ал бизнеске болса ақшасы бар адам керек. Уже топқа шықпайды, ешкім көрмейді, теневой бан деген затқа түсіп қалады. Сен өзіңнің постың, өзіңнің подписчиктеріне көрінбей қалады. Бунтай деген блогер бар біздерде. Соныкі блогқа түскенде маған хабарласты, оныкі уже 2 аптасы ма өтіп кеткен уже. Өше жағы екен. Ол жағдай қойға болмайтын зат қойған историясына, содан кетіп қалған. 2 күн ма қарекет қылдым, Инстаграм адамдармен телефоннан сөйлесіппін, ашып берді шақсы тасқылағаннан кейін. Одан кейін уже хайп болып кетті. Ол историясына қойды. Ашып берді мына бала деп. Менде хакерлік кетті. 1xbetті бұзасам ба, Инстаграмды бұзасам ба, біздің жігітімдікін бұзып бер, қызымдікін бұзып бер болып кетті ізі деген. Сөйтіп күтте ақылы қарекет қылсаң, ақша тауысаң болады екен. Инстаграм жолып қалса, ол маркетинг білімдер тек қана Инстаграмда емес, басқа жерде істетсе болады. 2 жыл алдын таргетологпын десең, кім сен, доктор ма дейді. Сөйтіп айтатын еді. Кейін өзгеше таргетімді өткен ай жібердім. Ол таргеттің мәнісі мынандай еді. Картина қойдым, мен тұрғанымда ноутбукпен мен қыз іздеп жатырмын деген. 18 жас аралықта қыздарға жібердім. Қыздар жазды, зауына кетіп та жүрді. Сол бір басқаша өзгеше таргет болды. Бойдақларға услугам бар менің. Қыз тауып алмайсаңыз маған келіп хабарласа беріңіз, қыз тауып береміз Инстаграмнан.